Қазіргі президент халық игілігі үшін жасаған еңбегінің нәтижесінде жеңіске жетті. Мәжіліс төрағасының орынбасары, Нұр Отан партиясы фракциясының жетекшісі Дариға Назарбаева осылай деді. Фракцияның жиналысында ол партияластарын Нұрсұлтан Назарбаевтың сайлаудағы жеңісімен құттықтады. Жиналғандар елбасымыздың әрбір қазақстандықтың өмір сүру сапасын жақсартуға, мемлекетті дамытуға және Қазақстанның әлемдегі орнын нығайтуға бағытталған саясатының нәтижесі осы жеңіс екендігін айтты. Абсолютное большинство наших соотечественников. Отандастарымыздың басым бөлігі өз таңдауын жасады. Олар болашағымыздың берік, бірлігіміздің берекелі, тірлігіміздің мерекелі болу үшін дұрыс жол таңдады. Елбасы саясаты бұл халықтың игілігі үшін тынымсыз еңбегі. Әр қазақстандықтың өмір сапасын қамтамасыз етуге, мемлекетті дамытуға және Қазақстанның әлемдегі орнын нығайтуға бағытталған. Бұл сайлау халқымыздың ауызбіршілігін көрсетті. Біздің мемлекетіміз ешқандай қиындықтарға қарамай, тек биік белестерді бағындыратын тағы да бір айқындап берді.